Солтүстік қазақстандық аграршылар биыл рекордтық жақсы өнім алып, 6,2 миллион тонна дақыл қамбаға құйылды. Ет пен сүтті өндіріп, өңдеуде жақсы жолға қойылған. Облыстағы осы саланың еңбеккерлері Петропавлда үлкен форумда бас қосып, жылды қорытындылады. Жиынға өңірдің барлық аймағынан осы саланың тұтқасын ұстаған 100-ден астам маман жиналды. Оның 36-сы облыс әкімінің қолынан марапат алып, құрметке бөленді. Ауарайының қолайсыздығына қарамастан, бұл облыс диқандары ерледі. Олар 6 миллион 200 мың тонна астық жинады. Бұл соңғы 13 жылдағы ең үздік нәтиже. Форум барысында облыс әкімі Ғабез Нұрмұхамбетов орасан еңбектің нәтижесімен бөлісіп, сала өкілдерін мерекемен құттықтады. Қымбатты ауыл еңбеккерлері, сіздерді ауыл шаруашылығы қызметкерлері күнімен үшін жүректен құттықтаймын. Халқымызда еңбек еткенін еңсесі биік деген сөз бар. Күз маусымы дала еңбеккерінің мерейі тасып, абыройы асқақтайтын кезен. Биыл өңір диқандары бидайдан мол өнім жинады. Ел қамбасы алтын дәнге толды. Еліміздің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етіп отырған азаматтарға басты иіп, алғыс айтамыз. Ең маңызды сәткеде кезек келіп жетті. Құрметке бөленіп, облыс әкімінің қолынан марапат алғандардың бірі Қабдөш Дәрібаев. Ауыл шаруашылығы саласында 41 жылдық өтілі бар азаматқа еңбек ардагері медалі табысталды. 40 жылдан бері сол ауыл шаруашылық секторда істедім. Механик отделениеден бастадым, главный инженер болдым. Министерство сельского хозяйства істедім 90 жылдарының аяғында. Осы облыста аудандарда істедім. Сол енді өзім істеген жұмысыма рахматын айтам. Вот, осы аман сау пенсия шықтым. Соны қызығын көріп отырмын. Жолдастарым қызығын көріп отырмын. Бала шағам сол аман болып, ағайын туыстарым сол жақсылықпен өмір сүруге соған тілектеспін. Биыл орақта облыстағы жоғары нәтижені Аққайың ауданы көрсетті. Диқандар гектарынан 91 центнерден өнім алған. Ғабит Мүсірепов ауданында да егін науқаны ойдағыдай аяқталып, шаруашылықтар қамбаларын астыққа толтырды. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан біз жақсы егін алдық. Биылғы жылғы мінекі егініміз дәнді дақылдардан 22-23 центнер урожай, майлы дақылдардан 15 центнерден алдық. Бұл енді үкімет тарапынан берген көмектің арқасы деп ойлаймын. Өйткені біз удобрение жағын, химия жағынан, жанар жағмай жағынан көп қолдау алып, сол арзан бағамен алдық. Биыл шаруашылықтар 257 мың тонна минералды тыңайтқыштарды алқапқа енгізді. Сорты жаңарту бойынша көрсеткіш 10,1%. Келер жылға 470 мың тонна тұқым салынды. Бұл қажеттіліктің 100% құрайды. Облыс аграршылары сондай-ақ 52,8 миллиард теңгеге 2080 техника сатып алды. Жылды жақсы нәтижемен қорытындылаған еңбеккерлер үшін мұндай форум енді дәстүрлі түрде ұйымдастырылмақ. Жиын соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Ақжүніс Мұқатай, Анатолий Бланок, жаңалықтар қызметі.